Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен осенний салат дайындаймыз. Арнама тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Жаңа видеоларды жіберіп алмас үшін. Видеодағыдай үлкен орам жапырақты алып, бір келкі ғып турап шығамыз. Үлкен тегене аламыз, сол тегенеге осы орам жапырақтарды саламыз. Осымен орам жапырағымыз дайын. Осының үстіне үкіштен өткізіп, сәбізімізді салып шығамыз. Видеодағыдай. Болгар бұрышын осылай полукольца қылдырып, осылай турап шығамыз. Тура видеодағыдай турап, жаңағы қоспамыздың үстіне саламыз. Қиярды да менде ұсақтау қиярлар болды, сондықтан да қиярды да екіге бөліп, осылай тегенеміздің үстіне саламыз. Енді қызанаққа кірісеміз. Қызанақты осындайша бөліктерге бөліп, ірілеу қылдырып, жаңағы қоспамыздың үстіне қосамыз. Бұның барлық қосқан көкөністерді мен описанияда қалдырамын сіздерге. Қанша қосқанымды мен осындай тегенеден 3 тегенедей жасадым. Міне көкөністердің барлығын салып шықтық. Енді үстіне укропты сақтап турап сеуіп, енді осыған қалған қоспаларымызды қосамыз. Ол татымына қарай тұз, горошек бұрышы, лавр жапырағы, қант аздап қосасыздар. Қолымыздың икемімен, яғни қатты қыспаймыз, араластырып, жақсылап дәмін шығарамыз. Дайын болған салатымызды 2 литрлік банкіге салып, дұрыстап салып шығамыз. Салатымызды дайындап алғаннан кейін үлкен ыдысқа газдың астына су қойып, осылай қойып шығамыз. Салқын су болу керек. Міне видеодағыдай шамамен 1 сағаттай қайнау қажет. Аз боқамасын суды құйып отырамыз үстінен қайнаған суды. Қайнатылып болған салатымызды алып, бір шөміш ысып тұрған майымызды құямыз. Одан кейін үстіне 1 ас қасық алма сіркесі қышқылын қосамыз. Видеодағыдай. Одан кейін қақпағын жауып тастасаңыздар болады. Жылы одеялға салатымызды барлығын жауып, төңкеріп, жауып тастауымыз керек. 1 күн тұру керек.
Осымен осенний салатымыз дайын болды. Сіздермен бірге болған Ардақ. Астарыңыз дәмді болсын.